Сәлем достар, сіздермен бірге мен Зарина. Бүгін новый серия. Оның аты блогер болғым келеді деген. Ал кеттік, бастайық. Азан болып кетіпті ғой уже. Сағат қанша болды көрейінші. Қанша қазір алайын. 6:15. Көп ұйықтап қойыппын. Мына ертең неғып ашық тұр? Жоқ қояйын. Үй шашылып кетіпті, жинау керек еді. Менің күшті музыкам болады мына жақта. Так, мына жаққа бір мындай туалет, сондайларды істетіп қою керек еді. Әйтпесе мына асханадан жуып шаршап кеттім. Жарайды, қазір жуа салайын. Болды, енді барамыз. Барайын. Киімді ауыстырып дегенге қояйын. Так. Не кисем болады. Ыстық сияқты мынау ше бір. Күн жылы да қазір жып-жылы. Бұл біртүрлі. Так. Мынау что-то тоже біртүрлі. Қыдыраңғы киетін. Может, так осыны кисем болады. Себебі күшті жеңіл екен. Так. Соткамды алып кетейін, қазір біреу звондап қалса. Чтобы алып үлгермейін да. Енді бізге тамақ пісіру керек. Холодильникте не бар көрейінші. Так. Не пісірсем болады? Жұмыртқа, желание жоқ. Аз және майлы затқа. Давайте. Так. Не істесем болады? Мына жақта бүкіл что-то. Осыны алып, және мынау тауықтың етін алып алайын. Енді оларды пісіруіміз керек. Пісірейік. Отты жағып, сковородкамызды қояйық. Так. Енді пісірейік. Мә, осындай әдемі тамақ шықты. Енді бұны тарелкаға салуымыз керек. Так, осы тарелканы алайық. Енді так. Мына гүлді ана менің орнына қоя салайық. Әйтпесе көп орнап тұр. Так, енді бұл тарелканы мына жаққа қояйық. Сосын мынаны өшіріп тастайын. Так. Мынаны істей салайын. Так. Мына жаққа қойсам соткамды. Енді шай құю керек. Так. Мына столды алу керек. Мә, қазір құйып алайын. Құяйын. Анау немді алып алайыншы. Так. Мына неміз керек бізге. Осы. Алып құйсам дәмді алады шайым қазір. Істедім, болды. Тамағымды ішейін. Ішейін, короче. Мынаны сосын жей салайын. Кім звондап тұр? Азанмен. Және алло. Я не алды. Қуаныш жаңалық. Мен айына ютубтан 10 000 теңге алып жүремін. Сонда қалай алып жүресің? Ютуб бастағанмын. Қойш. Мен не бастасам бола ма? Не болады ғой? Онда күшті. Мен де бастаймын онда. Мен де бастауым керекпін. Так, не түсірсем, жарайды, қоя берейік. Сосын және саламын. Алып кете салайын соткамды. Так. Енді мен не түсіремін, не істесем болады екен? Ойындар түсірейін ба әлде түрмен? Мына түрмен біртүрлі болатын сияқты, түрімді көрсеткім келіп тұрған жоқ. Бір ойындар түсіре салайын. Мен өткенде ютубтан көріп қалған едім, бір Тока Бока дегендей ойын бар. Соны көрейін, қандай аттары бар. Мэри Тока, сонда аяғы Тока деп аяқталу керек па? Онда, ну, жарайды. Айна Тока ма әлде қалай болады екен? Айна Тока ма? Біртүрлі болып кетеді. Айна Тока деп былайынан жасай салсам күшті. Енді Тока Боканы маған скачать ету керек. Так, скачать етіп алайын. Енді сериямды бастап түсірейін. Болды, маған что-то ұнап тұрған сияқты, күшті просмотрлар жинаса ғой. Енді бұны монтаждау керек. Немен монтаждайды екен, білмей тұрмын. Ну, монтаждай бермеймін. Капкутпен ба әлде InShotпен ба? Жарайды, монтаждайын енді. Так. Ұйықтап кетіппін ғой. Ұйықтап кетіппін, отырып істеймін, монтаж жасаймын. Бүгінгі күн, ертең қандай көңіл күймен тұратынымды білмей тұрмын. Ну, қазір загрузить етейін, потом ертең көреміз қанша просмотр жинағанын. Так, сағат қанша екен? Ладно, қояйыншы, ұйықтайын. Достар, осымен бірінші серия бітті. Пока-пока.